Иә, қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырсақ, естеріңізге сала кетейік, біз бағдарлама басында бүгін енді бізге қонақтар келеді дегенбіз, иә. Жалпы 29 қарашам 2 желтоқсан аралығында Павлодар қаласында жалпы еркін күрестен республикалық турнир өтеді. Бұл турнир Павлодар облысының еркін күрестен бас бапкері болған Жанат Усинді еске алуға арналған екен. Осы төңіректе бүгін енді сұхбатымызды, бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Осы ретте бізге студиямызға еркін күрестен Павлодар облысының бас бапкері Ержан Амангелдіұлы келіп отыр. Қош келдіңіздер. Сонымен қатар еркін күрестен Қазақстан ұлттық құрамасының мүшесі Саятбек Төлегенұлы келіп отыр. Қош келдіңіздер. Жалпы енді алғашқы сұрақ Ержан Амангелдіұлы сізге болса, жалпы енді республикалық турнир өткізілген деп жатыр, осыған тоқталып өтсеңіз. Бұл енді менің білуімше алғашқы рет бізде өтейін деп жатыр, ерекшелігі қандай жарыстың? Қайырлы, енді біздің Павлодар қаламызда 29 қараша 2 желтоқсан аралығында Баянтау спорт кешенде бізде Жанат Усин ағамыздың еске алуға республика турнир өткізіледі. Ол тұңғыш рет. Ерекшелігі енді ол Азия чемпионатына іріктеу жарыс болады. Осы бізден енді Павлодар қаламызға әрбір облыстың 16 спортшылар келеді. Осы жарыс іріктеу, содан кейін осы Токио олимпиаданың алдында соңғы іріктеу жарыс сияқты Қазақстан Республикасында болады. Одан кейін бізде Италияда рейтинг турнир болады. И содан кейін чемпионат Азия Индия қаласында ақпан айында, Индия мемлекетінде. Яғни бұл жарыс Токио олимпиадасына жол ашады. Иә, бір этап дейді ғой. Бәрекелді, келесі сауалымызды осы Токио олимпиадасы демекші алдымызда 2020 жылы Саят аға сен тұр, мен атайын деген мықтылардың ең мықтысы қатысатын олимпиада тұр. Жалпы осы олимпиадаға дайындығымыз қалай? Қанша лицензия ала аламыз осында? Енді дайындығымыз жақсы. Мен күресетін салмақта Токио олимпиадасына лицензия алынды. Енді сол іріктелу осы бапкеріміздің еске алу жарысынан басталады. Осы Қазақстан чемпионаты сияқты өткізейін деп отыр. Осы жарыс Азия чемпионатына іріктеу, одан ары қарай халықаралық жарыстарды күресіп, соңғы жаздың басында кім қандай формада дейді ғой? Дайындық. Кім қандай дайындықта, сол күреседі деп ойлаймын. Жалпы енді бұйырса қанша жүлде аламыз деген ойда бар, жоспарда бар. Біздікі бірінші осы жарысты жақсы нәтиже көрсету керек. Жақсы. Жалпы рахмет. Бағдарлама басында жаңа айтып өттік, бұл енді турнир Жанат Усин ағамызды еске алуға арналған турнир. Жазда ғана бәріміз білеміз, 49 жасында дүниеден озды, өкінішке орай. Бірақ енді өңіріміздің, жалпы еліміздің спорт саласына оның қосқан үлесі өлшеусіз екенін бәріміз де білеміз. Бұл ретте енді еске алу болғандықтан бұл өздеріңіз, біріңіз аға, біріңіз енді жанында жүрген бапкер енді бірге қызмет еттіңіздер. Сол төңіректе өздеріңіз естелік ретінде кішігірім айтып өтсеңіздер. Қандай адам еді, қандай спортшы еді? Енді Жанат ағамыз тек қана спортта емес, ол бізде енді педагог, ғылым доктор болды, академик. Кітаптары жарыққа шықты. Енді ғылым ретінде ол енді спортшыларынан, может, Қазақстан Республикасының сондай спортшылар болды ма, жоқ па, соны әлі Павлодар облысында енді академик, доктор енді тұңғыш болған сияқты ол. И спорт жағынан өзі ол Қазақстан Республикасының 8 рет ұтқан, Азия орталығының жүлдегері болған, кейін ардагер арасында әлем чемпион болған. И Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушы. Енді ол кісі енді тек қана спорт, ғылым, ол адамгершілік енді жоғары болды деп ойлаймын. Тек қана спортта ол өмірде қандай сұрақтар болғанда, ол кісіге жақындап сұрағанда, ол шын жүрекпен енді қандай болса да ол жауабын айтып, сондай қасында енді біз бапкер ретінде уже бір 10 жылдай бірге жұмыс істедік. Бір залда жарысқа шығып, ол енді оны тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлем таниды ол кісіні. Енді сондай кісі болған. Ал Саятбек аға, сіз енді жаттықтырушыңыз болды ғой. Қандай жаттықтырушы болды? Енді ол кісі бірінші өте
профессионал болды. Жаңағы бапкерлік дәрежесі өте жоғары, ол кісімен жұмыс істеу. Жаңағы спортта да бізде жаттығуда, жарыстарда қиыншылықтар болады. Сол кезде бірге ақылдасып, ақыл кеңесін беріп жүретін әрқашанда. Жақсы. Ол кісінің енді Қазақстан құрама командасында қанша оқушылары кіріп, жаңағы еліміздің намысын қорғады. Ол кісінің оқушылары. Жастар арасында әлем чемпионатының жүлдегерлері болды. Азия чемпионатының ересектер арасында жүлдегерлері, Азия ойындарында Мамед Ибрагимов, солар жүлдегер атанған. Дәулет Шабанбай. Жақсы. Рахмет. Жалпы енді Ержан Амангелдіұлы, сізге сұрағым, бұл енді республикалық турнир, біздің өңірден де спортшылар қатысады ғой. Осы ретте айта кетсеңіз жеке-жеке жалпы неше спортшы қатысады, қандай салмақта? Жалпы негізі біздің Павлодар облыстық құрама команда 20 бала қатысады, спортшылар. Оның ішінде Саятбек қатысады, жаңа айтқан Мамед Ибрагимов, Дәулет Шабанбай, Ерболан Сақыпбаев, Абдыман Байкенжеев деген, Рифат Сайбаталов деген дарынды балаларымыз деп Павлодар облысының және Қазақстан Республикасының спорт құрама команданың мүшелері. Жалпы бізде қазір Павлодар қаласында соңғы күндер оқу жиынын өткізіп жатырмыз. Сондықтан енді балаларымыз дайындығы жақсы. Енді алында енді жарыстың жақсы нәтиже алатын деп ойымыз бар. Бәрекелді. Кешіріңіз, жалпы осы бапкер ретінде осы жаттығу барысында бір қиындықтар, проблемалар бар ма? Проблемалар енді үлкен спорт деді ғой, ересектер арасында енді проблемалар бірай материальный жағынан енді жоқ бізде. Енді қандай мысалы жарысқа біз баламыз жібереді, қандай нәтиже көрсетсе, сонымен мысалы олар зарплатаны алады. Сондай абылай мәселе енді жалпы травма болмаса енді сондай болмаса бұлай мәселелер жоқ енді. Жарақат мәселесі болмаса енді қалған жақсы ғой. Жалпы өзіңіз бапкер ретінде өңіріміздегі еркін күреске баға бере аласыз ба? Мысалы, өткен жылдармен енді сіз өзіңіз осы салада жүргеніңізде қанша жыл болды? Себебі мен білем, сіз Павлодар мемлекеттік педагогикалық университетінде қызмет атқардыңыз, қазір сонда атқарасыз ба? Жоқ, қазір Сұлтанмахмұт Торайғыровтың. Сұлтанмахмұт Торайғыров. Жалпы енді бірнеше жыл осы салада болғаннан кейін белгілі бір деңгей болады ғой, Мысалы, 5 жыл бұрын осындай еді, қазір енді кішкентай балалар көптеп келуде, немесе спортшылар. Енді Павлодар облысының негізі тарихы бізде еркін күрестің енді өте жақсы. Бізде мысалы Павлодар қаламызда Павлодар дарынды мектеп бар. Оның ішінде енді бізде еңбек сіңірген жаттықтырушы жұмыс істейді. Ол Мұхамедов Оразыл Хамитович, Адылханов Нарлық Шпаевич, Зенов Асет және Мұхамедов Ерболат Оразалинович. Ол негізі біздің Павлодар облысында дарынды балалар түседі. Содан бізде районда мысалы Тереңкөл ауылында бізде өте жоғары мамандар жұмыс істейді. Ол Балташевтар, Айтемір Нұрлан ағамыз, сосын Майский, Ертіс, сондай қазір ауылымызда, ауданымызда бізде өте жақсы бапкерлер бар. Сон мысалы жаңа айтқан Тереңкөл ауданнан ана жылы бізде Азия чемпионатында күміс жүлдегер Ильясов Исламбек деген бала, және Екібастұз қаласынан бізден Медов Омар жасөспірімдер арасында Азия чемпионатына қатысқан. Және бізде әр ауданда енді дюшалар бар, еркін күресте. Жалпы массовый дейді ғой, массовый деген. Жалпы жақсы. Бізде қалада мысалы тоже бізде Лермонтовда елу жақсы бапкерлер жұмыс істейді. Сондықтан бізде жалпы еркін күрестің несі жақсы деп ойлаймын. Деңгейі жақсы. Деңгейі. Жалпы сұрағымызға кейінірек ашып жауап бергеніңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермендер, әсем әуеннен кейін біз хабарымызды одан әрі қарай жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта Павлодар облысының бас бапкері Ержан Амангелдіұлы және де Саятбек Төлегенұлы. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік. 29 қараша мен 2 желтоқсан аралығында Павлодар қаласында еркін күрестен республикалық турнир өтеді. Бұл турнир
Павлодар облысының еркін күрестен бас бапкері болған Жанат Усинді еске алуға арналған екен. Жалпы балуандар бәсекесі алғаш рет өткізіліп отыр және келер жылдары жалғасын табады деген ойдамыз. Осы орайда бүгін студиямызға енді жаңа ғана айтып өттік, өнеріміздің бас бапкері мен осы шараға қатысады, яғни спортшы келіп отыр. Айта кетейік, жалпы енді өзіңіз жаңа ғана бейнебаян барысында айттыңыз, жалпы бұл турнирді жасау барысында енді бірқатар адамдар сіздерге көмектесті, қол ұшын беріп жатыр. Мүмкін сол кісілердің атын атап, мысалы, айта кетесіз, қандай мүмкін мекеме шығар, ұйым көмектесіп жатқан? Иә, әрине, осы жарыс өткізуге көп қаражат керек. Оның жарыс призовой бар, медальдар, көп нелер. Бірінші ол біздің Павлодар облысының әкімат, екінші біздің басқарма дене шынықтыру және туризм басқару. Оны Марат Сұлтанбекович ағамыз, сосын біздің осы Павлодар облысының федерациясы, оның федерациясының президенті Нұржан Амангелдіұлы, сол кісі енді қолдау көрсетіп жатыр біздің спортшыларға және біздің спортшыларға питание дегенде зарплатасын сол кішкене сол кісілерге көмектесіп, соны кішкене витаминизация дейді ғой, сондай қолдау көрсетіп. Жалпы енді турнирдің өтуіне септігін тигізіп жатыр. Жалпы енді сіз өзіңіз енді спортшы ретінде жаттықтырушы, осы жаңағы қол астыңыздағы енді міне турнирге қатысайын деп жатқан 20 спортшының жағдайын сізден артық ешкім білмейтін шығар. Өзіңіз білесіз ғой, енді күш қуаты неге дейін жететінін. Бірақ сонда да енді алға жүгірмей қойық, алға бармай қойық, бірақ ішіңізде бар ма айтып жүретін, мысалы ойыңызда бар ма осы турнирда мысалы 10 спортшы, 15 спортшы, осы алтын әкеледі-ау деген ойыңызда? Шамамен енді негізі алдында айтқан спортшылар біздің енді негізгі Қазақстан Республикасы құрамы мүшелері Саятбек, Мамет, Дәулет, Абдыманап, Ерболан деген Рифат, 6 спортшының негізі алтын деп көтеміз біз негізі. Бір медаль алатын айтады ғой, негізі минимум план 2 алтын дейді ғой, арғара енді Алла қаласа қалай болады дейін. Бір 3-4 болса да жақсы болады, минимум айтайы 2 алтын деп. Сондай план отырамыз. Енді бізде қаламызда алғашқы рет өткізіліп жатқан бұл республикалық турнир, қалай айтасыз, өзіңіз айта аласыз ба, жалпы алғашқы уақытта жалғасын табады, яғни Жанат Усинді еске алуға арналған бұл шара? Енді әрине келесі жыл республика деңгейін, сосын ары қарай халықаралық деңгейге көтерсеміз деп ойымыз бар. Енді алдында айттым ғой, біздің Жанат ағамызды бүкіл әлем таниды, тек қана Қазақстанда емес. Жақында біз Кемер Ресей жаққа барғанда, Россия жақта білет, олар тоже айтады қандай жақсы кісі болған. Енді тек қана шетелде жүргенде біледі ғой сол кісіні. Әлем чемпион болғанда енді шетелге де таниды. Шетелде шыққанда ол кісіні таниды көбісі. Жалпы Ержан Амангелдіұлы, Саятбек Төлегенұлы, жалпы бүгін бағдарламамызға келіп бірқатар ақпараттармен бөлісіп жатсыздар. Алдағы 29 мен 2 желтоқсан аралығында өтетін шара, спорттық шара, менің ойымша жақсы деңгейде өтуі тиіс, біз оған үміттенеміз. Жанат Усин ағамыздың жалпы спорт саласына қосқан үлесі әрқашанда жоғары деңгейде болу керек, сіздер сияқты спортшылармен аталып өту керек. Осы еркін күрестен менің ойымша біздің Павлодар облысы алғашқы орындарға шығуы тиіс. Ал сіздерге енді осы шараның басқасында жүргендеріңізге көптен көп рахмет. Ал енді осы шарада жеңіске жетіп жатсақ, біз әрқашанда сіздерді бағдарламамызға шақыруға осы жерде дайынбыз. Келгендеріңізге көптен көп рахмет.